Osu günkü balалардай kalalık bolgan emes, mende balgın balалык. Balалыгым какпактаста кап койган өкмөттүн корасында камалып, 6 жаштак жалын тартып ак боздун балалыктан сүт пысырым сәтте уздум. Адыр-адыр акпан дейтин оюн багып жүрөтүгүн кездерим коюн багып өтүп кетти сапкоздун. Койшу болду акемиз менен шешемиз жаз жайлауга, кыз кыстауга көшөмүз. Адыр-адыр акпан дейтин ауылда ир-ир калдыбыздын нешемиз. Жер тасынын чөп шашатын отарга акебиздин машинеси атарба сор бейнеттин маңдай тери соргалап сол экөө коскан бизди катарга. Төрт кубуласы турмагасын тең жетип, кийгендери эски күпө керзетип, калай сыйдык сол күпөдөн айтеур 8 перзент өсүп чыктык ер жетип, жазбаса да, болмаса да улахын акей өмүр өлөң менен угатын күнү менен кой соңунда салпылдап түнү менен кітап оқып шығатын шоқтық бойы көтерілсе шөкім ай қисса дастан тыңдаушы едік со түнай жетіден соң жетімдіктің зарпынан әттең біздің әкей қалған оқымай көз алдымда есімді әлі бата алғам шежіре шал көбеш дейтін атамнан өлең құрап отыратын сырнай мен қартайса да айылмайтын мақамнан ол ауылда он шақтағы үй бар еді осы ақсақал он шақты үйдің сәледі кейде қыңыр қырсықтығы болмаса далабызы даналықтың дәнегі сол күн бүгін айналды да елеске совхоз түгіл тарқатып кетті кеңесте сегізіміз кеттік сегіз қиырға арғауылда әлгі атамыз көбеште не десек те сол шақ тәтті шекер ау туған ауыл маған мәңгі мекен ау осы кейде оңашада ойланам бәрін тастап қойшы ауылға кетем ау күннен жылы оттан ыстық о далам туған жерден жеріп қалай жоғалам тірі жүрсем түбінде бір барармын жоқ дегенде табытпенен оралам деген бұл өзі туған жерге деген сағыныштан туған өлең мына сіздерді көріп балалық шағым есіме түсіп отыр.